Бүгүнкү жакшылык баалуу караушулар эфирде Карашай Шеркеш Өкмөт телерадиокомпаниясынын угай бөлүгү. Берем соң кабарларды. Карашай Шеркеш Республиканын башчысы Рашид Темрезов Газпром акционерлик жамаатчылыгынын председатели Алексей Миллер менен республиканын 2025 жылга дейин газ менен ажысызлоонун программасына кол басканлар. 5 жылдан биздин республиканын баары жашоо юртларына газ өткөрүлөйт. Айтулы біздің курортлар Тибердаманнан байға да газ етейік. Сосы программадың яшауға ендірілуі бары тармақларға да ауыл хозяйствоға, промышленностке, туризмге үрленмеге демеу олайық. Алексей Миллердің білдіруіне көре, Хабез ауылында бассейн болған ФОК 2022 жылда ашылайық. Рашид Темрезов біздің республика салынған борышларға көре тоқтаусыз құлығы тегін беркітті. Бу күнлерде халк контролю деп аталган проекттин аракетчилери Карашай Шеркеш Республиканын аптеклери коронавируспан ауырган адамдарга жазылган дарылар менен калай ажысызленген таанарын тергейдилер. Толук хабар алдыда репортажда. Халк фронт партиядың әрекетшілері бірнеше рейд озғардылар. Рейдте қатынасқан парламенттің депутаты Фатима Гардановадың айтуына көрі, олар вирусқа қарсы шығатын дәрілердің барлығын тергегендер. Для того, чтобы такой мониторинг провести и проводить его каждые две недели, мы выбрали контрольные аптеки в каждом муниципальном районе, в разных сельских поселениях, чтобы видеть в срезе прозрачную такую более-менее картинку, по которой можно уже судить и делать какие-то выводы. Ең басты Черкестің, Ужгута, Кышкегарашай, Эмприкубан районларының аптеклері тергелділер. Мы увидели, что есть ряд препаратов, которые действительно, по которым действительно наблюдается длительный дефицит в аптеках. А остальные препараты в той или иной степени имеются, но очень сильно варьируются цены по противовирусным препаратам. Чтобы вы понимали, даже парацетамол, обычный парацетамол, он варьируется от 5,5 рублей до 125 рублей в аптеках. Понятно, что зависит от упаковки, зависит от количества таблеток, но тем не менее, более или менее сравнимые такие препараты от 5 рублей, вот да, 10 таблеток, от 5 рублей с половиной и там 15 рублей, 25 рублей, я считаю, большая разница. Рейттің қатынасушыларының айтуларына көрі парацетамол, ибупрофен, нурофен деген дәрілер әрбір аптекте де таппа болайық. Ингавирин, циклоферон, аскарин де еркін. Ама коронавирусқа қарсы шығатан коронавир деп аталған дәрі тек бір аптекте табылды. Ламивудин деген дәрі бір ерде де жоқ еді. Арбидол, о котором сегодня все говорили, многие говорили, вот в социальных сетях мы слышали о том, что его нет. На самом деле срез показал, опять же, по тем районам, что нет особого дефицита в этом препарате. Но, опять же, есть ряд аптек, которые где-то закупили, перекупили. Вообще, вот находясь и в этих социальных группах, в медиасетях, наблюдая за всем, что происходит, для себя сделал такой вывод, что с одной стороны это хорошо, с другой стороны не очень хорошо. С одной стороны это искусственный спрос, и когда люди видят искусственный спрос, есть не совсем добросовестные люди, которые занимаются перекупкой в тех аптеках, где это есть недорого, немножечко придерживают, и потом с наценкой, с надбавкой какой-то нездоровой начинают это продавать. Фатима Кардановадың білдіруіне көрі, интернеттен сапаты осал болған дәрілер мен алданма болайық. Соның үшін ондай сатушылардан сақ болма керек. Бұл мәселеді қайтып шешпей керек ақында парламенттің депутаты Хасан Хубиев өз ойман бөлісті. У нас действовал раньше фарминформатор. Если возможно, вот как бы нам его, чтобы заново она заработала. Это была помощь в первую очередь населению и Минздраву и всем. Потому что кроме как ЧП там не всегда правильно или где-то группу создать, спасибо. Ну, фарминформатор, раньше руководители, как мы работали? 2 минуты позвонили фарминформатору, буквально за 7 минут, значит, максимально 7 минут у них было там и прописано. За 7 минут была информация, где что поступило. Вот это гораздо облегчило. Сонымен бірге Хасан Хубиев федералық орталықпен берілетін дәрілерге ақшады қайтып шығарма керек ақынды айтты. Мы через каждый свой рупор дружно должны обратиться, на, я по крайней мере убежден в этом, что федеральный центр вот эти средства не в виде денег отправляла. Централизованно закупила, вот как автомобили скорой помощи, да? Закупили и сразу лекарства отправили. Хасан Хубиевтің айтуына көрі, бұл ісілер заманды көпкі қысқартар еділер. Недесі ауырған адамге әр тақиға да бағалы. Монополияға қарсы шыққан комитеттің құрылғышылары болса, яшаушылардың есілеріне саладылар. Егер дәрілер айлақ баға болсалар, олар комитетке әрзе язба керекілер. Бір әрзеде ес етілмей қалмайық. Мы знаем, что они подлежат государственному регулированию, что пределы цены на них
пределы цены на них уже утверждены, и за рамки этих цен, допустим, продавцы не могут выходить. Единая Россия партияның ерлі бөлігінің ағзалары сосындай рейтлерді әрдайымда етіп тұрайықлар. Ем олардың білдірулері Росздравнадзор, монополияларға қарсы шыққан комитетке, ем партияның өр комитетіне еберілі еклер. Фарида Сидахметова, Мадина Каракетова, Рашид Токов, Роберт Жигутанов, соң хабарлар. Сөйлі болса бағалы қараушылар, бүгінгі күн қайдай болайын қарама шақырамыз. Бүгін дүйсенбі, қараша айының 20-сінде. Қараша шеркеш республикада күн болытлы. Кеші ауа -4 градусқа дейін суық болайық. Күндіз +4, +6 дейін көтерлейік. Черкесті күн аралы. Кеші -4 градусқа дейін суық, күндіз +4 градусқа дейін көтерлейік. Ноғай районында күн аралы. Кеші -4 градусқа дейін суық, күндіз +5 градусқа дейін көтерлейік. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платеж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Түнеулерде айтулы Ноғай Алим тарих әлмелерінің докторы Рамазан Керейтев дүниядан тайғалы ел болды. Сосы қайғылы күнгі бағыслап, оның үс елдасылары Қарашай Шеркеш гуманитарлық тергеу институтының әлімлері Хусин ұлы Рамазан ақында өз ескерулерімен бөлісөділер. Ол қайдай әлім, ем қайдай адем болған ақында алыда беруде. Рамазан Хусинович Керейтевтің орны біз Ноғай ілімісінде айырым орын деп айтамыз. Неге десең, ол Ноғай ілімісін, Ноғай тарихын, Ноғайдың этнографиясын, негізлерін салған Ноғай әлімлерінің бірінші сырасында айтылады. Оннан соң қалған ілімі кітаплар, олардың икон манесі өз заманына, 20-шы өмірдің 60-шы, 70-шы, 80-шы, 90-шы иларына бөтенде олардың манесі иллар заман өте бара, оның манелері де олардың өседі. Неге? Неге десең, оның ейіп алған материаллары Ноғайлардың яшаған бәрі ерлерінде үріп, кезіп, Озатларды міне бүгінгі күнде язып болмайды, неге десең, озатларды білген адемлер, кімнен ол язып алған, ол адемлер жоқ, ол адемлер дүниядан тайғанлар, өзлерімен бірге әне сол бағалы материалларды да алып кеткендер, өкіншіге Рамазан Хусинович оларды язып алып қалды, ем өзінің кітапларында бізге ілімі білім етіп, бізге қалдырып кеткен. Өкініш Рамазан Хусинович біздің арамызда бүгінгі күнде жоқ, тек оның шығарған кітаплары, тек бізге әлімлерге туыл, бізден соң келгенлерге де, яс яуқаға, яс арқа әлімлерге, келеекте келееклерге бек ару негіз болады. Өзі Рамазан Хусинович көрім болады, қайтып өзіңнің құлығыңды бағалама керек. Қайтып өзіңің құлығыңды толтырмаға керек, ені сол затқа Рамазан Хусинович өзі де көрім болады. Бізге ем, бізден соң келейік әлімлерге де. Кенетлі болсын Рамазан Хусинович. 7 ноябрда бұлтыр Тінту институттан 40 жылдан көпіні ішлеп тұрған Ноғай әлім жашауын ауыштырғанды. Керейтланы Хусинне жашы Рамазан, бұл институтта мені бұла біргелей 40 жылға жуықны ішлегенде. Ноғай милетті, Қарачай милетті түрк тілігіне кіргені себепле, Ноғайдан жазылған тінту ішле ала Қарачай милетке да, бітеу дүнияда илму тінту ішле бұла ішлеген дүнияда, тыш қыраллада, Татарстанда, Қазақстанда, Узбекистанда, Қырғызстанда, ұлы әлімлі аңа ұлы баға беріп,
аны алим ишлерин окуйдула, жашауларында жаратадыла. Рамазан Хусинни жашы, Ногай милетни улу мийик даражалы алими, куру Ногай милетни жашы болуп калмай, бүтөө республикабызны тинтүү ишлебла атын айттырган уланыды. Керей Рамазан кесини адамлыгы була, кесини аюу тута билгени була, кирсиз жүрөгү була, биргесине ишлеген адамланы төгөрөгүнө жыйгалай тура эди. Мен да аны улуу алемче көрүп, кесими сорулук жумушум аңламаган соруум болсо, барып соруучан эдик. Бир адамга да кызганмаганды ул кесини билемин. Керетлан Рамазан үлгүлү үйдеги да асыраганды. 2 жашлык кызы. Биз 40 жылны ичинде кесибизни атабыз, анабыз бада жашамайбыз. Алла бир жылны биргене ишлеп турган адам. Катыңда илму ишле этип бир кабинетте отуруп, бир-бириңе кире чай иче, ушак эте турган барыбызга үлгү болуп, илму ишлери да дүйнөгө айтылган адам биздин институттан аушуп кеткенине бир улу кыйналабыз. Ногай халк арасында ислам дини, дин билимлерди арка-аркадан кеңейген белгилүү адамдарыбыз болгон. Ногай районунун кадысы, Карашай Черкеш Республиканын дин управлениясынын башчысынын орунбасары Темирбек Ажы Байдаров дин алимлеринин тукумунан. Афендидин ру тизвеси акында Рабият Кокован берүүндө. Тарихшы атламаларга көрө, ногайлардын Байдар деген руу 15-ші өмүрде Кырымда жашаганлар. Сөйлөгү дейм, онда Байдар атлы аул, Байдар атлы тау, Байдар атлы тогай, Байдар атлы капы бар. Али болса, Кырымда байдарлар жашаган юрт Арлиная деген атты жүргүздөдү. Кобанга болса, байдарлар Мансур мурзалардын руунан кошуп келгенлер. Байдарлардың арасында бұрыннан алып күшлі дін әрекетшілері, моллалар, афендлер, қадылар болғанлар. Ноғай районының қадысы Темірбек Ажы Байдаров үшінші арқадың апендісі болады. 20 елден артық заман ол дін елін тұтады. Темірбектің атайы Ибрагим әм қартатасы Магомед Амин Қобан бойында иманлы, Құранды әм шариатты білген күшлі аврайлары болған афендлер деп саналғанлар. Мен ана қарт, бек қарта қайымды көргейік бан Магомед Аминді. Амандалы адатылын асып берді, мен атам атасы Ибраимды, қайымды көргемен. Балалай сонда баратанек, балалай сонда қатнайтанек, қонма барсақ. О, бізге алдын мына сөйлегінде ол ручкалар еді, алдын сиям алып, ядатан едер, он дейін едер бар еді онада. Сон деймен бізге әдебиетін оқытатан еді, ядық үйрететан еді. Деп етпеңіз, деп етпей керек деп үйрететін еді, азық мұзамға үйрететін еді ол бізді. Міне қарттылардың арасында сөйледі ерсем, шүкір етемен, Алла таламынан көре шүкір, я Аллахым. Міне қайтып айтсаң да, адем дүниядан кешкеннен соң бір адем болмаса да, бір адем есіне түсіреді ол адемді. Сөйлеген дұры, шүкір Аллахқа, ол Ибраим ағайымның үстінен бір яман хабарды естіген жоқ па мен. 30-шы yıllarda kralımızda İslam dinin yoğaltıp, meşitlerdi, medreselerdi buzup, ademlerdi din yolundan taydırmağa kop şalıstılar. Ene sol yıllarda Temirbek'tin kartatayı Magomed Amin kop azaplıklardı çekken. Söyde yaşağı varu, söyde breude, breude ne aytkanday sağılstırmaydı, nege namaz kılasında breude aytpaydı, oradan ne tutasında aytpaydı. Olar yazıklar ana ağır yıllarda, kıyın yıllarda dinge бет бермейтан заманда, дын тұтқан адамдарды қорлайтан заманда, сол заманда язықтар олар дын тұтқанар, сол заманда Алла Тағаланың атын яймаға әрекет еткендер. Олар бек қиын яшауда жашағандар. 30-шы yıllarda дынды жүргізген, Шабад ауылында болған афенді, Қызыл Тоғай ауылында болған афенді ол. Ол балаларды оқытқан дінге, ол эрис дұрыстар болған заманда ауылдың арасында сол шеше алман нелерін дауаларын шешкен адамдарға қайыр болмаса зарар тигені ол адамнан. Балалар естірген онадан соң әйелі икон болған, балалары көп болған. Рабият Кокова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар.
Балы қараушылар, білдіру бөлігі болса өз құлығын бұттырды, тексіз экранларын алдынан кетпе асықпаңыз, Ноғай бөлігі өз берулерін яны бардырайық. Мен болсам сізден келейік, юма деймам аласаман, яқшылықтан қалыңыз.